Шымкенттегі жеңіл өнеркәсіп және сервис колледжі халықаралық аккредитациядан өтті. Бұл салалық аккредиттеу деп аталады, яғни білім ордасының әлемдік стандарттарға сәйкестігі анықталды. Мұндай құзыретті Париж халықаралық аккредиттеу академиясының кәсіби білім инспекторы Реда Фарах тағайындады. Колледждің тыныс-тіршілігімен танысқан шетелдік сарапшы оқу ордасындағы білім беру ісіне жоғары баға берді. Реда Фарах, Париж халықаралық аккредиттеу академиясының кәсіби білім инспекторы. Ол әлемнің бірқатар елдерінде болып, жеңіл өнеркәсіп саласын оқытатын оқу ордаларындағы барды бағамдап, жоқты түгендеген білікті маман. Бүгін миллиондар мегаполисіне арнайы келді. Ондағы мақсат аймақтағы тігінші және дизайнер мамандарын оқытатын колледжбен әріптестік байланыс орнату. Өздеріңіз білетіндей, Париж Еуропаның сән орталығы. Біз өзіміздегі бар мүмкіндікті пайдаланып, ең мықты колледждермен бірге отырып, тың жобаларды жүзеге асыруға мүдделіміз. Осы мақсатта Шымкент жеңіл өнеркәсіп және сервис колледжмен екі жақты келісімге келмекпіз. Осы меморандум аясында Париждегі тігін колледждермен әріптестік байланысты нығайтқымыз келеді. Қазір оқу ордасындағы барлық жағдаймен таныстым. Мұндағы мамандардың шәкірт тәрбиелеудегі ісіне өте жоғары баға беремін. Біздің Франциядағы білім беру жүйесіне ұқсас процестер көп екен. Шетелдік сарапшы әуелі білім ордасының бүгінгі ахуалымен танысты. Жеңіл өнеркәсіп және сервис колледжі бұдан бірер жыл бұрын жас маман жобасы бойынша жоғары технологиялық құрал жабдықтармен қамтылған болатын. Қазір мұндағы студенттер киімнің түр-түрін тігіп, түрлі халықаралық байқауларда топ жарып жүр. Шәкірттер World Skills байқауында жыл сайын жүлделі орындардан көрінеді. Ал Франция сән әлемінің салтанатты ордасы. Сондықтан бүгінгі келіссөздер саладағы екі жақты байланысты нығайтпақ. Біздің колледж технология мода құзыреттілік бойынша мамандық дайындайды. Ал енді моданың отаны ол Париж, ол Франция. Сондықтан біз салалық аккредитацияны Париж академиясымен жасағалы тұрмыз. Бүгін меморандумға қол қойылады, ары қарай келісім шарт жүргізіледі. Былайша айтқанда Франция елімен біз алдыңғы 4 жыл бойы жұмыс жасап, біздің түлектерге Францияның модасын беріп маман ғып шығарамыз. Салалық аккредиттеуден абыроймен өткен колледж шәкірттері бұл күні бар өнерлерін ортаға салды. Шығыс маржандары Young Modern және Тұмар киім деп аталатын жаңа топтамалар шетелдік қонақтың таңданысын тудырды. Салтанатты шарада шымкенттік әнші Диана Хашимханова шетелдік қонақтың құрметіне француз тілінде ән шырқат. Он саусағынан өнер тамған ісмер жастардың қолынан шыққан дүниелер бренд киімдерден асып түспесе кем емес. Әсіресе, ұлттық киімдер жинағын жиналғандарды тәнті етті. Айту керек, аккредиттеу процесі мұғалімдердің біліктілігін тексереді, талдайды, дуальды оқытуға баға береді. Салалық стандартқа сәйкес білім беру бағдарламаларын жаңартуды қамтиды. Колледждегі білім беру жүйесінің ұтымды тұсы инклюзивті білім беру. Бүгінгі шарада ерекше оқытуды қажет ететін балалардың тігін туымен қатар қоғамдық жұмысқа белсенділіктері де айқын көрініс тапты. Шара соңында қос тарап екі жақты меморандумға қол қойды. Колледж басшылығы меймандос пейілмен, қазақы дәстүрмен Реда Фарах мырзаға оюланған шапан жапты. Гүлсанат Қалмырза ағзы, Әли Мәлік, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.